Ну что ж, начинается первый раунд. И я думаю, что нужно следить очень внимательно. Мирзаев, Сафаров. Мы говорим это обо всех бойцах, которые участвуют в Гран-при, но они максимально универсальны. Да, это молодое поколение бойцов. Вот Умар забирает центр. Шах пока что работает вторым номером. Но при этом инициатива может поменяться прям в любую секунду. Неплохой хайкик от Шаха. Я не знаю, видели вы или нет, но во время представления бойцов Шах садился на полный шпагат. То есть с растяжкой у него прям все в порядке. В разносторонних стойках оказываются у нас бойцы. Пытается нащупать свою дистанцию Сафаров. Да, и заходит. Пока что, да, так вальяжно ведет себя немножко Шах, но я бы был бы на его месте чуть пособраннее. Хорошо, что не на его месте. И вот пропускает, собственно, первый удар от Умара. Достаточно высокий темп, при том, что не так много ударов выбрасывают бойцы. Но достаточно быстро успели раскачаться файтеры. Шах в углу, Сафаров зажимает в клетке оппонента. Опять. Да, Умар сейчас выглядит как какая-то такая пружина напряженная и в любой момент, которая готова разогнуться. А Шах слишком как-то вальяжен. Может быть, что-то готовит? Как-то хочется от него более собранности какой-то увидеть. Длинная дистанция. И вот первая попытка прохода от Умара. Цепляется он в ноги Шаха. Шах защищался от всего. И довольно просто от клетки, кстати, отходит. И посмотри, в этот момент он уже переходит в наступление и забирает инициативу. Такое ощущение, что именно этот момент становится для него неким спусковым крючком. Хайкик вскользь опять по блоку цепляет Сафарова. Будто бы в один момент собрался Шах, и вот в этот момент это почувствовал даже Умар. И, собственно, стал отступать. Ну вот опять попытка прохода от Умара. Пытается посадить Шаха, и вот она. Попытка удачная. Шах встает от сетки очень быстро. Но этот момент боя мы отдадим Умару. Фантастическая координация, уровень координации, точнее, от Мирзаева, он опять, ему удается вскочить на ноги, работает коленями. Пытается бить по стопам Умар. Шах попадает очень хорошо с правой руки. И опять забирает центр. Мидл-кик. Очень осторожны оба. Понимают, какие ставки большие. Шах опять бьет с руки и пропускает. Да, вот второй раз он уже пропустил, кстати, после удара ногой. Нужно ему принять какие-то меры. Но при этом ничего, выше и Сафаров не может фронт-кик вдогонку. Шах перехватывает инициативу. Это один из тех бойцов, который долго разгоняется, как по мне, но это не тот случай. Тут Сафаров сразу объяснил, как нужно себя вести. Ну вот небольшая сечка, я не знаю, видишь ты или нет, у Шаха на носу уже. Не выглядит это критично, но в любом случае кровь им пустили. Сдвоенный джеб от Сафарова. Возвращается в центр. Он плотный мидл-кик. Да. О, хорошее колено. И боковой заходит также от Шаха. Мирзаева. 1,5 минуты подсказывают, ну и дыши. И из угла слышится команда Орланова Мейкостанай. Да, мы уже видели, что все бои у нас конкурентные, так что они вряд ли закончатся в первом раунде. Проход в одну ногу. Да, хорошо заблокировал Шах проход. После этого нанес несколько ударов. Как будто не хватает Умару немножко длины рук. Там, где Шах успевает попасть, Умар нет. Но вот на короткой дистанции Умар хорошо разряжается, плюс работает очень хорошо ногами. Неплохая серия. Стандартная двоечка. Как раз-таки на близкой дистанции от Сафарова. Пытается вдогоночку опять выбросить Мирзаев. Правый прямой. Целая серия. Лоу-кик. Что ж, бой продолжается. Шах все еще в центре. И еще одна попытка от Умара пройти в ногу. Шах ее блокирует и сейчас догоняет правым Умара. И еще очень плотный мидл-кик. 30 секунд до окончания первого раунда. Для меня пока не совсем вырисовывается, кто из бойцов выглядит в этом раунде лучше, потому что каждый из них забрал по паре моментов. Попытка хорошая прохода от Умара. Шах снова защищается. И есть такое ощущение, что немножко оба парня задышали. Очень много двигаются. И вот сейчас прям
Да, я не знаю, Дидар, ты должен рассудить, кому первый раунд отдаем. Качественный первый раунд, но мне кажется, вот здесь старт остается за Сафаровым. Дальше Мирзаев большую часть первого раунда все же вел. Ну, как минимум, по акцентированным и точным ударам. Ну, стоит отметить, что судьям, наверное, сейчас очень непросто. Это близкий первый раунд. Тяжелый для судейства. Отзащищался как минимум несколько раз. Отзащищался Мирзаев, и второй раунд будет интересным, наполненным на события, друзья. Мы выражаем благодарность Меду Халхан. Халхан — надежный щит для вашего иммунитета. И, конечно, в своем деле, как и в спорте, для достижения результата нужна дисциплина и порядок, а с этим поможет справиться платформа для управления бизнесом Darlene. Это продукт, разработанный в Казахстане для организации электронного документооборота, контроля над задачами, составления планов и общения с командой, где бы вы ни находились. Избавьтесь от рутины и открывайте новые возможности для развития своих проектов в любой сфере. Информационный партнер — это, конечно же, Спорт Плюс Казахстан. Все турниры Найза вы можете посмотреть эксклюзивно на телеканале Спорт Плюс, а также на YouTube-канале Спорт Плюс Каз. Ну и, конечно, собственно, платформа с множеством интересных возможностей — это сайт Найза ТВ. В центре парни Сафаров уже поддавливают. Начинают, собственно, как и в первой пятиминутке. Заходит с правым, прямым. Шахзада парирует все эти выпады. Умар Сафаров шындығында бірінші раундта біршама таң қалдырды. Дебютант ретінде айқас алаңына шығып, азулы әрі қауіпті көрінген Мирзаевтың біраз осал тұсын қарсыласқа паш ете алды деп ойлаймыз. Және де Мирзаевтың екінші раундта стратегиясы мүлде басқа жаққа ауатыны түсінікті. Тағы да тейкдаун бар ма? Тізерлетіп отырғызған сәті Сафаровтың қарсыласын. Іштен шалып барып қазір. Өзінің физикалық күш қуатының басым екендігін Сафаров жақсы байқап та тұр, сезіп те тұр. Мирзаев үшін қысылтайын сәттің бірі. Осындай қолайсыз мығым денелі орта бойлы Сафаровтың стратегиясынан бір олқылықты байқап көруге тырысады. Арқасын беріп тұр, бірақ енді тағы да бір жақсы мүмкіндіктің шеті көрінгенде еді. Мирзаев бұл тұстан сауатты жақсы қимылдармен шыға білді. Бір-бірімен тіл қатысып та үлгерді екі тарап. Тіке соққыға Мирзаев жанкүйердің алдында қалай болса да айқын басымдық кімнің тарапында деген сұраулы. Мидл-кик всаживает опять Шахзада Мирзаев. Попытка уже перевода от него. Он защищался очень грамотно в предыдущем моменте, а теперь переводит таки соперника. Как кажется, как же выкручивается Сафаров, сам бросает через бедро оппонента. Это еще и в момент транзита, в общем-то, случается. Шахзада опять разрывает клинч. И теперь продолжат парни в стойке. Кто задышит первым? Большой вопрос. Шахзада инициирует попытку борьбы. Колено в корпус. И замедлился достаточно существенно Сафаров. Пропускает те удары, которые не пропускал до этого. Шахзада включает давление. Уже прессинг на максимум. Работает серийно. Есть право прямое от Сафарова в ответ. Жігіттер сақтықты шетке ысырып қойып, енді қысқа қашықтықтағы қиян-кескі ұрысқа да бір беріліп көрді. Дәл қазір Сафаров өзіне кенедей жабысқан қарсыласты қалайда қағып түсірудің жолын таңдап, түрлі траекториямен бағытталған соққыларды бір паш етті. Жаңа ғана қарымта әдіспен керемет жайғастырған болатын Мирзаевты. Ал дәл қазір сондай қысылтаяң сәтке өзі шығып тұр. Но великолепная работа у сетки от обоих. Постоянные свипы, постоянные попытки выйти из захвата раз за разом. И контроль на уровне, и защита тоже! Сафаров, ну как же Шахзада находит эту возможность? Локоть мощный! В ухо двоечка есть от Сафарова и перевод! Он усаживается сверху. Сафаров екінші тынысы ашылғандай, жаңа ғана
Жаны мұрынның ұшында тұрғандай көрінген Сафаров түлеп сала берді. Бәлкім жанкүйердің қолдауы, бәлкім екінші тынысы ашылды. Но пока нужно давать бонус за нокаут, точнее, за тот самый камбэк из Казиеву и, наверное, за бой пока этого гран-при, потому как то, что показывают Мирзаев и Сафаров, это просто великолепно. Да, жоғарғы деңгейдегі айқас. Сафаров қысымды күшейтті қазір. Нет, лишь зажал здесь и выйти на прием никак не удастся. Придется все равно садиться самому Сафарову, ищет шанс. Мирзаев, да. Тіземен қанша соққы жасады, бірақ Сафаров оның бірін шығынша қаңғырлы көрмегендей. Әсері болады әрине. Жігіттер аянып қалып жатқан жоқ. Этим парням одному 19, другому 20 лет. Бой такого уровня. Мирзаев опять фронт-кик. Застаиваться начинает уже Сафаров. Опять разрывает клинч. Вновь размены, где очень сложно определить того, за кем инициатива. Тағы соққы оң қолмен Сафаров. Аңдып жүргенде осы сияқты. Ауыр бір соққымен айқастың нүктесін қоюды аңсайды. Мирзаев та қарап қалмайтыны түсінікті ғой. Және бұл раунд шындығында өте бір тең, нағыз қиян-кескі раунд болды. Сөзсіз ардақ жанкүйерлер, Омар Сафаров пен Шахзада Мирзаев арасындағы жекпе-жек найза 71 турнирдің, сонымен қатар найза гран-при аясындағы осы текетірестердің көркін ашқан жекпе-жек болды. Мирзаев шаршады. Жүзінде бір сұрау бар. И опять, кто ведет? Вот кто ведет в этом бое? Мирзаев? Әлде Сафаров? Белгісіз. Бірінші раундта Сафаровтың қандай қысылтаяң сәттен жол тауып шыққандығын көрдік. Мирзаевтың әмбебап шабуылдары шынтақпен де, тіземен де. Енді соққыларының сан алуандығы бір бас, оның сапасы деңгейі бір бас. Ол тейкдаун есебі бойынша бірде-бір шабуылдар, соққылар саны бойынша тағы басқа жағынан Мирзаевтың бір басымдығы бар. Бірақ үшінші раунд шешуші сәт. Жігіттер. Гран-при, четвертый бой. Костанаю нужна только победа. Сафаров сейчас бьется именно за город севера Казахстана, за Орлан ММА Костанай. Жесткая рубка пошла в центре. Егер Сафаров Костанай командасына қазір. Сафаров Костанай командасына керекті пайда алып берсе, шындығында сенсацияның авторы атанады. Как сейчас Сафаров-то? Он просто... Его голова отлетела, по-моему, на милю назад. Бірақ оны елеп тұрған Омар жоқ. Басын артқа бір тастап қойып, шегіне жүріп. Боксы да тамаша. Сезімталдық бар. Мирзаев бағанан бері осындай соққыларды неге жасамады? Сафаровтың жауабы да дайын. Сафаров, есть зацеп опять. О, колено! Шындығында UFC айқастарынан қай жер кем деген сұрақ қой. Жалпы жауабы бар сұрақ. Өте тамаша, өте тартысты жекпе-жек. Нағыз сойқан деп айтуға болады. Сафаров ентелей басып. Ищет дистанцию. Шахзада опять работает по большей части джебом. Колено есть боковое. Опять размены пошли. Вот мне кажется, что в одной из этих рубок и определится победитель. Сафаров! Бар! Енді бақылауда ұстап қала алады ма? Мирзаевқа да. Тұруға еш қиындық жоқ. Бірақ енді ұпай еншілеу бағытында. Сафаров пытается ухватиться за стопу. Тереңге тартып көрді. Қарсыластың белін қапсырақ құшақтап. Шындығында бұл айқасты көргенде, көрмегенде арманда. Осындай жекпе-жектер жанкүйердің жадында ұзақ сақталатыны анық. Сапасы түсіп кеткен екен. Смены позиций, постоянные транзиты. Опять. О! Сафаров! Қауіпті ме қазір? Нет, выберется Шахзада, Мирзаев.
бір қолы қалып жоқ. Локоть добавляет. Мирзаев позициясын жақсартты. Сафаровтың түсіп кеткен қапасы қайта Из орнына келді. сайд-контрола пытается работать, из боковой позиции за спиной остается. Разворот от Сафарова своевременный, да и Мирзаев как-то легко отпускает своего соперника. Нужно поработать коленями, скорее всего, Мирзаев, но это чуть ли не единственный его выход в таком-то положении. Локтем убивает Сафаров и пальцами хватается за сетку. Усаживает таки его Мирзаев и может пересесть отсюда, в принципе, и в маунт. Только удастся ли. Сафаров опять блокирует, помогает себе руками, работает по спине локтем. Аздап тыныстап алған Сафаров қазір Мирзаевтың осы бір әрекеттеріне қарсы. О, вырывается, все-таки есть! И опять сваливает. Сафаров пытается хватать уже воздух. Мирзаев қандай мүмкіндік көрінсе де әйтеуір қарсыласты уысынан шығарып жібермеуге бар білгенін жасап бағуда. Умар Сафаров шаршағанын көрсетті. Бұны сезген Мирзаев қысымды күшейте түсуде. Зеңіске қосты. Үшінші раунд шешуші раунд. Екі тарап бұны жақсы сезінеді. Сафаров қалған 1 минутта бұған дейінгі жасаған ерекше төбелесу әдісін көрсете алады ма? Жоқ, шаршады. Ауыр жекпе-жек. Минута с личным контролем есть от Мирзаева. Опять свип. Вновь Сафаров. Но он остается внизу. Мирзаев. Тяжелое положение. Он пытается усесться. Бес қаруы сай жігіттердің жекпе-жегі. Важно не попасться как на болевой. Можно поработать локтем. Сафарову, понятно, энергии уже, да, выносливость. На исходе просто-напросто все эти силы. Мирзаев за спиной. 30 секундтай уақыт бар. Сафаров сенсация жасауға шақ қалған еді. Бірақ енді бұл мүмкіндіктің де аулы алыстап бара жатқандай. Мирзаев бара-бара қарсыласын тіпті тұрғызуға, құлықсыз тұруға талпыныс Сафаров жақтан да жоқ. Барын салды, бар күшін салды. Бірақ. Жанкүйердің қолдауы бір басқа, бірақ Мирзаевтың бұл тұста шындығында шегелей 3-ші раундты өз пайдасына шеше алған сыңайлы. Бірақ алдағы 2 раундтың есебі тағы бар. Төрешілер қандай шешім шығарады? Третий раунд определенно у Шахзады Мирзаева в активе. Вот только кому судьи отдадут первый и второй раунды, это мы узнаем совсем скоро. Тяжелое решение и бой, который, мне кажется, может попасть в такую золотую коллекцию найзы. Мирзаев против Сафарова. Шикарное противостояние в Гран-при. Бой, который напрямую влияет на исход всего противостояния. Кому достанутся 50 миллионов и тот кубок, который находится напротив нас. Гран-при. Найза. Осылайша Гран-при аясындағы 4-ші жекпе-жекте аяқталды. Алдарыңыздағы статистика. Сафаровтың бұл раундта енді өздеріңіз көргендей функционалдық тұрғыдағы сипаты сыр беріп, 2 раунд бойынша жасаған жұмысының жемісін өкінішке орай жей алмады бұл раундта. Бірақ төрешілер шешімі дәл қазір шығады. Умар Сафаров, дебютант, тәжікстандық жауынгер. Осы келешегінен зор үміт күтеміз деген Шахзада Мирзаев тәрізді. Жасы 19-да болса да біраз командалық жеке кәсіби тұрғыда да біршама биіктерді бағындырған жауынгерге қарсы өте жойқын айқас ұсынды. Сонымен құрметті қандар мен мырзалар, төрешілер шешімін хабарламас бұрын тағы да жауынгерлерімізге қолдау көрсетейік, ағайын! Ladies and gentlemen, result of 3 rounds
points by decision of judges. Judges number 1, 28-29. Judges number 2, 28-29. Judges number 3, 28-29. Winner by unanimous decision. Fighter of the red corner, Shahzada Mirza.